Бас мемлекеттік санитарлық дәрігердің 5 шілдеден бастап Қазақстан аумағында қатан карантин шараларын енгізген туралы қаулысы жарияланғаны баршамызға белгілі. Осы бақытта Кентау қаласы әкімінің жанынан құрылған мобильдік топ мүшелері Кентау қаласы мен қалаға қарасты Қарнақ ауылында карантин талаптарын сақтау мақсатында рейдтік ақпараттық түсіндіру жұмыстарын жүргізді. Мобильдік топ мүшелері азық-түлік дүкендері мен дәріханаларды аралап санитарлық режимді сақтау керектігін, үнемі бетперде мен қолғап киіп, антисептик секілді санитарлық құралдарды қолданып жүру керектігін қатаң ескертті. Бұл талап қоғамдық орындарға келуші тұрғындарға қатысты. Құрметті қала тұрғындары және қонақтары, кеше 17.07.2020 жылғы Түркістан облысы бас мемлекеттік санитар дәрігерінің қаулысы бойынша, бүгін Қарнақ елді мекеніне келіп, мобильный группамен, мобильный топпен осы Қарнақ ауылында орналасқан жаңағы дүкендер, жабық мекемелер, жұмыс жасамайтын бассейндерді рейдтік жұмыстар барысында жұмыстар жасап атырмыз. Бүгінгі анықталған жаңа Қарнақ елді мекенінде ашық тұрған бассейнді рейдтік жұмыстарымызбен анықтап, түсініктеме алып, енді шара көрінетін болады. Осына Қарнақта орналасқан жаңағы дүкендері бар, дәріханалар бар, сол жердегі маскасы жүрген жеке тұлғалардан түсініктеме алып жұмыс жасаудамыз. Яғни карантин режим бұзған тұлғаларға түсініктеме алып шара көру жұмыстары жалғасуда. Айта кететіні осы республикалық бас мемлекеттік санитар дәрігерінің қаулысы бойынша 2-ші тамызға дейін карантин режимі ұзартылды. Соған сәйкес осы қала тұрғындарын және қонақтарын бетперделіктің маскасы жүруге тыйым салынғандығы туралы ескерткім келеді. Және де жабық мекемелерде маскасы жүруге болмайтындығын ескертемін. Ол жөнінде жаңағы 30 айлық есептік көрсеткіш бойынша айыппұл салынатынын ескертемін. Және де осы қоғамдық көліктерде, жабық мекемелерде маскасы жүруге болмайтынын ескертемін. Жалпы қаулыда көрсетілгенде туристік базалар, бассейндер, жағажайлар мен аквапарктер қызметіне тыйым салынсын делінген болатын. Десе де бұған құлақ аспағандар табылып жатты. Қарнақ ауылында бассейн жайбарақат жұмыс жасап, келушілерге бар жағдай жасап қойыпты. Сірә Кентаудағы мобильдік топ ауылдарға әуре бола қоймас деген ой келген болар бәлкім. Дегенмен де бұл ойлары іске аспады. Түсініктеме алынып, заң баршасына ортақ екендігі қатаң түсіндірілді. Мінекей мобильдік топ мүшелері осылайша қарқынды жұмыс жасап, карантиндік талапты пысқырмайтындарға осылайша тосқауыл болуда. Демек, карантин талаптарын бұзған азаматтар әкімшілік жауапқа тартылатын болады. Құлақтарыңызға алтын сырға, алдағы уақытта да мобильдік топ мүшелері, яғни қала әкімінің орынбасарлары, жергілікті полиция бөлімінің қызметкерлері, Кентау қалалық тауарлармен көрсетілетін қызметтердің сапасы мен қауіпсіздігін бақылау басқармасы, жастар орталығы, Кентау қалалық ішкі саясат бөлімінің қызметкерлері мен мектеп басшылары, алдағы уақытта спорттық ойын алаңдары, саябақтар мен ойын-сауық орталықтарын, базарлар мен дәмханаларды толық тексеріп, карантин талаптарының сақталуын қатаң бақылауда ұстайтын болады. Бұл жұмыстар сіз бен біздің денсаулығымыз үшін аса маңызды екенін естен шығармағанымыз абзал.